Күлбоян Алматы таңғы сазды бағдарламасының тұрақты көрермендері. Қазір біз Алматы қаласынан небәрі 25 шақырым жерде орналасқан үш қоңыр ауылына келдік. Қазір біз аспанға аэростат үлкен шармен көтеріліп, 100-ге жуық метр биіктікте сіздермен бірге керемет көріністі тамашалайтын боламыз. Әуе шары газ баллонымен жылы ауан өрлеу арқылы аспанға көтеріледі. 4000 текше метр көлемнің арқасында шардың себетіне 8 адамға дейін мінгізуге болады. 300 метр биіктіктен Алматы маңайы алақандағыдай болып көрінеді. Табиғаттың пәк сұлулығын тек осы биіктіктен анық сезіне аласыз. Бізбен бірге себеттің ішінде болған Евгений есімді бойжеткенге жігіті туған күніне арнап әуе саяхатын сыйлық ретінде жасапты. Сонда яқ Шымкент қаласынан ат терлетіп келген Бақтияр аэростат бойынша сабақ алуға келген. Осы аэростат әуеге ұшу шарымен оқу жаттығы жиындарын өткізіп, тәжірибе алып, үйреніп, өзіміздің облыста және қала берді аудандарда осы істі жолға қойсақ деген ойдамыз. Әуе шарының командирі Ярослав Толстовтың айтуынша, әдемі көркімен, жанға жайлы нәзік табиғатымен есте қалатын Алматы маңайында осындай демалыс орындарын ашқан тиімдірек. Осы арқылы ішкі туризмді де дамытуға болады деп санайды. Қазақстандықтар алғайда ерекше демалыс орындарды іздейді. Маған келгендердің бәрі осы әңгімен айтады. Және де осы себептің ішінде жастардың бір-біріне деген сезімдерін жеткізіп, бақытты отбасына айналғандарына куә болдым. Жалпы әуе кеңістігінде серуендеу демалыстың бір түрі. Өйткені ерекше әсерден кейін көңіл күйіңіз көтеріледі, әрі сергектік танытып, жұмыста белсенді болуға көмектеседі.